Армысыздар, құрметті көрермендер, бүгін 21-ші сабағымызға қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақтың тақырыбы жіптің керілу күші, жіптің ұзындығын сақталу заңы. Біз енді өткен сабақтарда Ньютонның заңдарын өттік. Сол заңдарды қолдана отырып, біз енді есепті шығарамыз. Тек осы жерде бір ерекше бір әдіс бар, соны өзім жіптің ұзындығын сақталу заңы деп атадым. Осы әдіс бойынша есептерді шығарамыз. Енді бірінші есепке қарай отырайық. Бірінші есепте осы суретте көрсетілген жүйенің әр қайсының үдеуін табыңыз дейді. Мысалы, A1 бірінші дененің үдеуіне тең, екінші дененің үдеуіне тең және үшінші дененің үдеуіне тең. Күш F берілген күш. M деген денеге сол жаққа қарай бағытталған болай. Сосын екі жіптің екі жағы, мына екі бір-біріне параллельно орналасқан. Және де ол екі жіп мына үлкен M деген денені тартып жатыр. Бұл жерде біз көлденең бетте орналасқан жүйені қарастырып отырмыз. Сол үшін бұлар былай төмен қарай құламайды. Бұл жерде гравитация жоқ, яғни ар қарай бетті осы бетке қарай бағытталған деп ойласаңыздар болады. Так, енді бұл есепте, давайте біз керілу күшін T деп белгілейік. Мына жіп, мына жерде де тура сол жіп болғандықтан T әсер етеді. Сонда мына денені былай қарай, сол жаққа қарай 2T тартады екен. Мынау, яғни 2T-ға тең. Сонда біз егер міне координата басы ретінде осы жерді белгілесек, сонда координаталар ретінде мына жіптің міне мынау x3 координатасы болсын. Үшінші денемен осы блок екеуі бірге қозғалады ғой, дене мен блок. Сол үшін осы жерден есептейік. Міне мынау бізде x1 болсын және де мына жер бізде x2 болсын. Бұлар координаталар. Жақсы, енді бүкіл координатада біз сол жақты плюс және оң жақты минус деп алайық. Енді бірінші дененің теңдеуін жазайық. F азайтылған T тең болады M A1. Бірінші теңдеуіміз осы. Екінші теңдеуіміз. Екінші денеге керісінше бағытта жалғыз керілу күш әсер етеді. Минус T тең болады MA2. Және де үшінші теңдеу. Мына жерде 2T үлкен денені сол жаққа қарай тартып жатыр. Яғни 2T MA3-ке тең. Қанша белгісіз бар бізде мында? A1, A2, A3 және де керілу күші. 4 белгісіз, демек 4-ші теңдеу керек. 4-ші теңдеуді біз как раз осы өзіміздің үйренгелі жатқан әдісімізді қолданамыз міне. Мына жіптің, мына жіп, мына екеу бір жіп қой. Осы жіптің ұзындығының сақталу заңын табамыз. Так, ұзындығын L дейік. Ол неге тең? Мына домалақ жерді қарастырмаймыз. Мына жерде ұзындығы неге тең? Мына ара ол x1 азайтылған x3-ке тең. x1 азайтылған x3. Не мына ара. Және де мына жер, мына жер неге тең? x2 азайтылған x3-ке тең. Сонда ұзындығымыз неге тең екен? x1 қосылған x2 азайтылған 2x3. Бұл ұзындық, бұл жіп қалай деп тұр? Бұл жерде жіп бізде созылмайтын жіп. Демек оның ұзындығы 0-ге тең. Ұзындығының өзгеруі жылдамдық, өзгеру жылдамдығы 0-ге тең. Дельта x1 бөлінген дельта t қосылған. Дельта x2 бөлінген дельта t азайтылған 2 дельта x3 бөлінген дельта t 0-ге тең. Демек V1 қосылған V2 азайтылған 2V3 0-ге тең. Бұларды тағы да уақытқа бөлетін болсақ, үдеуі болады, иә? A1 қосылған A2 азайтылған 2A3 тең болады 0-ге. Жақсы, демек біздің 4-ші теңдеуіміз осы заңдылыққа тең. Енді бізге
birinci mına adıs mına A1, A2, A3'lerde tabu. Sosun osu tengdege koyu. A1 degenimiz nege tengken? F1 azaytılgan t bölüngen kişkene m. A2 ol minus t bölüngen m. A3 bolsa 2t bölüngen ülkön m. Osularda koyuq. A1 degenimiz f azaytılgan t bölüngen m kosulgan A2 minus t bölüngen m azaytılgan 2 köbeytilgen 2t bölüngen ülkön m. Teng bolatın öl. Nemese bular teng bolada. Sonda f azaytılgan 2t bölüngen kişkene m teng bolat 4t bölüngen ülkön m'ga. Ülkön m'de sol jaqqa qaray köbeytek. F köbeytilgen m azaytılgan 2t köbeytilgen m teng bolat oñ jaqta 2t köbeytilgen kişkene m. Sonda f köbeytilgen m teng bolada 2m kosulgan 4m köbeytilgen t. Osu yerden kerilü küşünü bulay tabamız. Ta kerilü küşünemiz kazımda betti saxtap onun nesin halde ikinci betten bastap soğan kaz. Endi kelesi birinci bette jalgastırayık ikinci bette jalgastırayık kerilü küşü nege ten f köbeytilgen m bölüngen 2'nin jakşan sırtına şağırayı 2 boğan jakşan sırtına şıksa m kosulgan 2m boladı. Endi kerilü küşün taptık koy. Osu kerilü küşün ödevlerinin oranına koyamız. Yani A1 degenimiz f azaytılgan t bölüngen m'ga ten. Demek 1 bölüngen m'de jakşan sırtına şağırayık. Jakşan içinde f azaytılgan fm bölüngen 2 m kosulgan 2m. Mınağan biz sol 2m kosulgan 4m'dan berik. Sonda f bölüngen m köbeytilgen. Mına jogarda 2m azaytılgan m ne bolat? M kosulgan 4m bölüngen 2 köbeytilgen m kosulgan 2m. Mine birinci denenin teңдеуін дененің үдеуінің теңдеуін таптық. Екінші дене ol minus t bölüngen m. Fm bölüngen 2m. M kosulgan 2m. A3 nege ten? 4t bölüngen m'ga ten. Demek 4 köbeytilgen. Doytamız 4 emes eken 2. 2 dursa 2t bölüngen m. 2 fm bölüngen m köbeytilgen 2 köbeytilgen m plus 2m. 2m'dir kıskarat. Cevap f bölüngen m plus 2m kalat. Jaksı osumen birinci esebimiz bitti. Şimdi ikinci esebimiz çıxarayık. Jüye neden turat dit? Kozgalmaytın bloktan turat dit. N degen. N degen kozgalmaytın blok. Jene de kozgalatın P degen blok. P degen blok kozgalat. Jene de tağda 2 dene var dit. 1 jene 2 dene. 1-ci dene astığı qaray A1 teng bolat. J bölüngen 5 degen ödeumen kozgalat. 2-ci denenin ödeu nege teng? Sosun osu 2 denenin yani M1 bölüngen M2'nin katnası nege teng deydi? Jiptердің массаларын ескермеңіз, блоктардың массаларын ескермеңіз және де үйкеліс күшін осьтердегі мына жерлердегі үйкеліс күшін ескермей-ақ қойыңыз дейді. Енді біз мына жерде керілу күшін т деп алсақ, т, мынау т, деп былай қарай 2 т әсер етеді. Төмен қарай мынау m1g, мынау m2g. Так, и жазамыз. m1g азайтылған т тең болады m1 a1. Бірінші тең деп, осы жерден тыны таба алады екенбіз. m1g азайтылған m1
Абыр ол G бөлінген 5-ке тең ғой. Оған 5 тең береміз, оған 1-ден 5 азайтылған 1 4 болады. 4 M1G бөлінген 5-ке тең. Екінші теңдеу. M2G азайтылған 2T тең болады M2A2. Так, бұл жерде бізде T-ны біз білмейміз. M1, M2 және A2-ні біз білмейді екенбіз. Массалардың қатынасын тағымдар дейді. Демек, бізге 3 теңдеу керек. 3-ші теңдеу ол жіптің сақталу заңы. Е, мына жерді біз 0 деп алайық. Так, қазір. Мына жақ Y1 болсын. Мына жер Y2 себебі мына екінші затпен осы блок P деген блок бірге қозғалады ғой. Мыналардың барлығы бірге қозғалады. Сосын жіптің ұзындығын осы жерден қарастырамыз және де біз қай жіпті қарастырамыз? Қозғалатын жіп ол мына есепте мына жіп өзгереді осы жердің ұзындығы. Так, мына жақтың ұзындығы Y1-ге тең. Міне, мына екеуінің ұзындығы 2Y2-ге тең. Сонда жалпы ұзындық Y1 қосылған 2Y2-ге тең. Бұл ұзындық өзгермейді. Жылдамдығын 0-ге теңіз, яғни V1 қосылған 2V2 0-ге тең. Бұларды уақытқа тағы бөлетін болсақ, A1 қосылған 2A2 тең болады 0-ге. Осы жерден біз A2-ні таба аламыз, A2 неге тең? Ол минус A1 бөлінген 2. Яғни минус G бөлінген 5 бөлінген 2 ол, минус G бөлінген 10 болады. Дұрыс, енді біз екінші теңдеуге теңдеуді қолданбадық. Осыған осыны орнына қояйық бүкіл заттарды. Так, M2G азайтылған 4 M1G бөлінген 5 деген бұл T, оны тағы 2-ге көбейтеміз. Тең болады M2 көбейтілген. Бұл жерде минус M2G бөлінген 10 болады. G-ларды қысқарт жүрек. Сонда M2 қосылған M2 бөлінген 10 тең болады 8 M1 бөлінген 5. Наған 10-нан береміз, 1-ден береміз. Сонда 11 M2 бөлінген 10 тең болады 8 M1 бөлінген 5. 5 пен 10 қысқарат, 2-ке тең. Сонда M1 бөлінген M2 неге тең? 11 бөлінген 2 жердегі 8-іміз 16-ға тең. Массалардың қатынасында таптық. Жақсы. Енді 3-ші есепке көшейік. Қанеке, үшінші есепте не дейді? Бұл суретте көрсетілген жүйеде M1, M3-тің массасы M-ға тең. M, және мынау M. Бұл 0,1 кг. Ал M2 болса 3 M-ға тең. Бұл 0,3 кг болады. Басында жүйені ұстап тұрады, сосын жібереді. Денелер қозғала бастайды. Бастапқы жылдамдық барлығында, барлығының бастапқы жылдамдықтары 0-ге тең. Еркін түсу үдеуі 10 метр секунд квадратқа тең. Блоктар мен жіптердің массасы, денелердің массасымен салыстырғанда өте аз.
жіптер созылмайды және де еркін түрде сырғи алады блоктардан. Сонда бірінші дененің жылдамдығын қай кезде табыңыз дейді? Егер сол сәтте екінші дене 0.5 метр төменге түскен кездегі жылдамдығы неге тең дейді? Сосын T2 жіптің керілу күші неге тең дейді? Екінші дене ілініп тұрған жіптің керілу күші. Так, мына жерде керілу күштерін мына жерде T дейік. T. Сонда бізде мына T2-міз неге тең? Бұл 2T-ға тең, а? 2T. Мынау T болады. Себебі жоғары жақта мына жіп, жоғары жақта тұрған жіп, ол бір жіп қой, бір жіптің бойында T бүкіл жерде бірдей. Және де әрине ауырлық күштері әсер етеді төмен қарай. Сосын не координаталарды сызып сайық. Мына жер бізде 0-ге тең. Мынау бізде Y 1 болсын. Мынау бізде Y 3. Және де мынау бізде мыналар бір нәрсе ғой. Мысалы үшін мына блок ортада тұрған блок пен 3M деген масса бірге қозғалады. Y 2 деп жазып қояйық. Жақсы. Енді бірінші теңдеу, бірінші дене үшін жазамыз. MG азайтылған T тең болады MA1. Екінші дене 3MG азайтылған 2T тең болады 3MA2. Үшінші дене MG азайтылған T тең болады MA3. Қанша белгісіз бар? T, A1, A2, A3. 4 белгісіз, 4 теңдеу керек. Жіптің сақталу заңының теңдеуі. Так, жіп, мына жерде жіптің ұзындығы Y1-ге тең. Мына екеуі 2Y2-ге, және де мынау Y3-ке. L неге тең? Y1 қосылған 2Y2 қосылған Y3. Бұл жіптің уақыт пен жылдамдығының өзгерісі осыған тең, яғни V1 қосылған 2, V2 қосылған V3 тең болады 0-ге. Бұны тағы да уақытқа бөлсек, A1 қосылған 2, A2 қосылған A3 тең болады 0-ге. Енді бұл теңдеулердің орнына біз мына жақтан теңдеулерді қояйық. MG азайтылған T бөлінген M қосылған 2 көбейтілген 2 көбейтілген 3MG азайтылған 2T бөлінген 3M қосылған MG азайтылған T бөлінген M тең болады 0-ге. Так, мынаны қысқартып жіберіп біз мына жерге 2, мында 2 деп жазсақ болады ғой. Сосын бұл 3-тен берейік бұған. Сонда не болады? 6MG азайтылған 6T қосылған 6MG азайтылған 4T тең болады 0-ге. 12MG тең болады 10T-ға. Сонда бізде T неге тең? 12MG бөлінген 10. M-нің орнына 0.1 қоясың, мынау 10. Жауап 1.2 ньютон. T2 бізде, яғни бұдан 2 есе үлкен, 2.4 ньютон болады. Сосын үдеулерін табайық. Так, енді A1 неге тең? MG азайтылған 1.2 MG бөлінген M. M-ді қысқартып жіберейік. G азайтылған 1.2 G. Ол минус 0.2 G болады. A3-те соған бірдей, себебі теңдеуі бірдей ғой оның. A2 болса қалай болады екен? 3MG азайтылған 2 көбейтілген T. 2.4 MG бөлінген 3M. 3-тен 2.4 азайтсақ 0.16 G бөлінген 3 неге тең болады?
4.2 giga. Yani bütün ödevler bir-birinin teng eken tek. Mınalar jogarı qaray A degen ödevmen qozalat, mınau tömen qaray A degen ödevmen qozalat. Demek mına denenin jıldamdığı nege teng? O 2 kvadrat teng boladı. 2 köbeytilgen A köbeytilgen H. Ol ana denelerin jıldamdığı men birdey. Sol üçin birinci denenin jıldamdığı 2 köbeytilgen A degenimiz ol 2 metr sekund kvadrat qoy. Köbeytemiz 0.5-ге. Sonra tübrastı 2 bu şamamen 1.4 metr sekund qa teng. Дұрыс. Жақсы, енді келесі есепті шығарайық. 2 бірдей цилиндр роликтерінің әрқайсының массасы m-ға тең. Сосын 2 бірдей дененің әрқайсының массасы 3m-ға тең. Және де олар жеңіл созылмайтын жіппен жүйедегідей бір-бірімен байланған. Жіптің бір соңғы жағы дейді, бір соңғы жағы на төбеге ілінген, потолокқа ілінген роликтер айналмайды. Ал жіп үйкеліссіз қозғалады дейді роликтердің бойымен. На F деген күшті табыңыз дейді. Қандай шартта? Егер сол жақтағы дене, сол жақтағы мына дене қозғалмаса дейді. Bir kalıptı kuzalsa, yani bunun ödevi 0'ge teng bolsa, F nege teng deydi. Osı kezde on jaqtağı, yani mına denenin ödevi nege teng bolat deydi. Jaqsı, endi davayte biz bu jerde birinciden koordinatalarda anıqtap alayık, tak mınalarda öşüre turayık. Koordinatı belgileyik. Mına koordinatı bizde 0 bolsun. Tak, mınau bizde y3. Mınau bizde y2 sebebi mına ekeu birge qozaladı qoy. Mınau bizde y1 bolsun. Jäne de bul jerde awırlık küçtere bar ya mine. Mınağan asta qara mg äsir etet. Mına jerde 3mg. Al mına ekeu birge qozalatındıktan bularga 4mg деген күш әсер етеді. Керілу күші t болсын. T мына жоғары тартып отыр. Мына жерде t керісінше мынаны төмен тартып отыр. Мынаны жоғары тартып отыр. Енді теңдеулер жазайық. Бірінші дене үшін 4mg. Тойдырмаса біз бірінші дене ретінде алдыңғы суретті керісінше біз алған едік. Так, мына екеуін орындарын ауыстырайық. Мынау бірінші дене, мынау екінші дене. Так. Бірінші дене 4mg азайтылған 2t тең болады 4m a1. Біз білеміз ғой, a1 0-ге тең екендігін. 0-ге тең. Демек 4mg 2t-ға тең болса, t бізде 2mg-ға тең екен. Екінші теңдеу 3mg азайтылған t тең болады 3m a2. Үшінші теңдеу mg қосылған 2t азайтылған f тең болады m a3. Сосын мына жіптің ұзындығы y1-ге тең. Мына жер бізде y2 азайтылған, y1 азайтылған y3-ке тең. Мына жер y2 азайтылған y3-ке тең. 4-ші теңдеу l тең болады. Жіптің жалпы ұзындығы y1 қосылған y1 азайтылған y3 қосылған y2 азайтылған y3. Жіптің ұзындығы неге тең? 2 y1 қосылған
y2 азайтылған 2 y3. Бұл жіптің уақытпен өзгерісі, ұзындығының уақытпен өзгерісі 0-ге тең болады. Демек, осыдан бұл жылдамдық сосын өдеу табамыз ғой. 2a1 қосылған a2 азайтылған 2a3 0-ге тең. Ну, a1-ді біз білеміз 0 екендігін. Сонда a3 неге тең? a2 бөлінген 2-ге тең. Кстати, a2-ні біз мына жерден таба аламыз ғой. Тойт a2-ні мына жақтан табайық. 3mg азайтылған t деген ол 2mg тең болады 3m a2-ге. Мен қысқарсын, сонда g бөлінген 3 a2-ге тең. Сонда a3 a2 бөлінген 2, яғни g бөлінген 6-ға тең. Сосын міне 3-ші теңдеуіне жазайық. mg қосылған 2t 4mg азайтылған f тең болады m көбейтілген a3. a3 дегеніміз g бөлінген 6-ға тең. Так, бізге керек a2-ні біз таптық, иә. a2 бізде g бөлінген 3-ке тең. Енді f-ті табуымыз керек. Так, мына жерде 5mg азайтылған mg бөлінген 6 тең болады. 6-дан береміз, мына 1-ден 30 минус 1 29 mg бөлінген 6 тең болады. Жақсы. Келесі. Так. Гладкая горизонтальная поверхность деген тегіс сырғанамайтын. Сырғанайтын, үйкелісі жоқ, тегіс көлденең бетте екі дене орналасқан. Біріншісінің массасы m-ға тең, екіншісінің m бөлінген 2. Сосын осы денелерге салмақсыз блоктар, салмақсыз блоктар жалғанған. Және олар бір-бірімен салмақсыз, созылмайтын жіптермен суреттегідей байланған. Сосын осының соңына F деген күш әсер етеді. Осы F деген күштің, мысалы, мына жердегі үдеу неге тең дейді? Соңындағы үдеу. Так, мына F ол міне t-ға тең, иә. T дегеніміз не ол? T дегеніміз міне үш жақтың әсері жатыр. Мынаның үйкелісі A1, үдеу A1 болса, былай қарай үдеу A2 болады. Олай t. A1, m A1 неге тең? 3F-ге тең. M бөлінген 2 A2 2F-ге тең. Яғни біз екі дененің үдеуін осылай таба аламыз. Кейін ортада бір жерде бізден белгілей аламыз. Бұл нәрсе жіптердің тағы ұзындықтарын қарастырамыз. Мынау 0 деп ойлайық. Мынаның координатасы x1-ге тең, мынаның координатасы да x2-ге тең. Екеуі де қысқарып отыр былай қарай. Мынаның үдеуі былай қарай, мынаның үдеуі былай қарай. Қысқарып отыр, сол үшін мына үдеу ұзарып отыр. Жіп ұзарып отыр. Екі жақтан қысқарғандықтан. Міне, мынада 3x1, иә? Мынада 2x2. Сонда жіптің ұзындығы 3x1 қосылған 2x2-ге тең. Жіптің өзгерісі, яғни осыған тең. Демек, жіптің үдеуі, мына 2 рет уақытқа бөлсек, үдеуі мынаған тең болады. 3 көбейтілген a1, 3 көбейтілген 3f бөлінген m қосылған 2 көбейтілген a2 4f бөлінген m
Bir de önüne 9 plus 8, 17 f bölüngen m'a ten. Так, я... Жақсы, енді тағы бір есеп шығарып жүрейік. Механикалық жүйе суретте көрсетілгендей екі салмақсыз мына блоктардан тұрады дейді. Қозғалатын блок. Сонымен қатар массасы m және екем екі денеден тұрады. Сосын бір уақыт ұстап тұрып, сосын жіберіп қалады дейді. Сол кезде осы екі дененің үдеуін табыңыз дейді. Так. Жіберіп қаламыз. Мынажде бізде келу күші тт болса, мынау 2t, мынау да 2t болады. Мынау 4t болады. Мына жерде 2mg ауырлық күші жүреді, мына жақта mg күші жүреді. Сонда birinci dene üçün teñdeu mg qosılğan t teñ bolat ma1 ikinci dene üçün teñdeu 2mg azaytılğan t 4t teñ 2m a2 tag endi bularning koordinatalarını belgileyik ne mana koordinata bizde x3 bolsın mana koordinata bizde x1, mınau bizde 0 olsun. Sosun, mına koordinata, mına 2 birge qozalat, mına 2 2 olsun. Jana bizde bul esepte bir qızığı 2 jip bar bizde. 2 bölek jip bar, 2 bölek qarşısında. Mına birinci jip. Bunun uzunluğu neke teñ? L teñ bolat. Sol jağı x3-ke teñ, oñ jağı x3 azaytılğan x1-ge teñ. Jana bunun bul jiptiñ uzunluğu өзгермейді уақытпен. Сол үшін 2a3 азайтылған a1 тең болады 0-ге. Сонда a3 бізде a1 бөлінген 2-ге тең. a3 бізге керек жоқ қой. a3-ті қысқартып жібереміз. Енді екінші жіп. Қараңыз, екінші жіп ол мына жіп. Әне мынау. Иә? Мына жағы x2 кетең, мына жағы x2 азайтылған x3. Бұның ұзындығы неге тең? Так, 2x2 азайтылған x3. Бұл жіпте уақытпен өзгермейді жылдам. Демек 2a2 азайтылған a3 тең болады 0-ге. Так, 2a2 азайтылған a3-тің орнына a1 бөлінген 2 деп жазсақ 0-ге тең болады. Сонда 2a2 бізде a1 бөлінген 2, демек a1 бізде 4 көбейтілген a2-ге тең болады. Сонда a1 дегеніміз mg қосылған t бөлінген m. Ал 4 көбейтілген a2 дегеніміз 2mg азайтылған 4t бөлінген 2m. MM қысқарады. 2 мен 4-тің да 2 болады. Яғни MG қосылған T тең болады. 4MG азайтылған 8T. Сонда 9T 3MG-ға тең. T бізде MG бөлінген 3-ке тең. Так, енді осыны қолдана отырып біз үдеулерді табайық. A1 бізде неге тең еді? MG
m a bir m dik m a bir tekmut m g kosulgan t m g bölüngen 3 keten m g bölüngen 3 3'ten beremiz sonda 4 m g bölüngen 3 a bir m dar kısqarsa 4 g bölüngen 3 keten al a 2 nege teŋet bul a bir bölüngen 4 g bölüngen 3 немесе тексеріп көрейік формуламен. 2mg азайтылған 4 көбейтілген t mg бөлінген 3-ке тең. Тең болады 2m a 2. Наған 3-тен береміз, наған 1-ден 3 азайтылған, 6 азайтылған 4 ол 2 болады, бөлінген 3 тең болады 2m a 2. 2'ler kısqarat. A2 şınımen G bölüngen 3'ke teng eken. Jaqsı. Osımen biz bugünkü eseptermiz qaytalap jürek. Bugün biz ne öttük? Jıptın kerilu küşü, jıptın saqtalu zağının, jıptın uzunluğun saqtalu zağın koldan otırıp Newton заңдарын қолдана отырып есептер шығару. Бірінші есепте біз жазық көлденеңде орналасқан дене жүйесін, денелер жүйесінің үдеулерін таптық. Екінші есепте біз уже гравитацияның әсерінен қозғалатын денелердің жүйесінің есебін шығардық. 2 dene. Şimdi 3 dene. Sosun 4 dene jene de kosumşa küş bar. Sosun mine her türlü bloklar arqılı ötkizilgen jipti tartat. Sonda esep şıqardık. Jaqsı. Ondan kiyin biz mekanikalık sistemanı şıqardık osunday. Жоғарыдан төмен түсетін. Жарайды, енді тағы бір есеп шығара кетейік. Бұл ерекше есеп. Жүйеде көрсетілген дей, 2 1 дей, 1 және 2 деген блок бар. Бұл блоктардың массалары 1 дей, иә? Бұл массалар 1 дей. Бұл масса әлде қайда дененің массасынан аз. Осылардың барлығының үдеуін табыңыз. Мына A неге тең? Мына A1 және де мына A2 неге тең екенін табуымыз керек. Бұл денеде қарасаңыздар, мына жіп, мына жерде T болса, мына жақта да T болады. Мына жерде T болады және де мына жерде де T болады ғой. Мында да T болады. Мында да T болады, және де мына астында да T болады. Бұның барлығы бір жіп. Бір жіп. Бірақ мына бірінші денені қараңызда, бірінші денеге бұның бірінші денеге қалай қарай? Жоғары қарай Т әсер етеді. Төмен қарай Т, төмен қарай Т және де төмен қарай MG. Тогда MA1 неге тең? 2Т азайтылған Т қосылған MG. Сонда MA1 неге тең? Т қосылған MG-ға тең. Мына жерде екінші денеге қарайық. Екінші дене. Екінші денеде уже жоғары қарай T, T, төмен қарай MG и T. Бұда MG қосылған T, азайтылған 2T, тең M, A2. Демек MG азайтылған T, тең болады M, A2-ге. Сосын үшіншісі мына астағы денеге бұл бірінші теңдеу, екінші теңдеу, үшінші теңдеуде астағы денеге қандай күш әсер етеді? MG азайтылған 2T тең болады MA. Сосын жіптің ұзындығын сақталу заңын қарастырайық.
Так. Бір жерден мынаған 0 дейміз. Мынаның координатасы x1, мынаның координатасы x2, мынаныкі x болсын. Сонда жіптің ұзындығы неге тең? Мына жер бізде x1-ге тең. Мына жер бізде x2-ге тең. Мына жер x2 азайтылған x1. Мынау x азайтылған x1, мынау x2 азайтылған x1. Now x азайтылған x2. Жалпы ұзындығы неге тең? X азайтылған x1 қосылған x1. Қосамыз x азайтылған x2 қосылған x2 азайтылған x1 қосылған x2. X2-лер қысқарады, x1-лер қысқарады. Сонда бізде жалпы жауап 2x азайтылған x1 қосылған x2 тең болады L-ға да. Енді осы жерден біз мына жіптің уақытпен ұзаруы 0-ге тең екендігін білеміз. Сол үшін 2a азайтылған a1 қосылған a2 тең болады 0-ге деген теңдеу шығарамыз. Бірінші тексеріп алайық. X азайтылған x1 қосылған x1, мына жерден x қалады. Сосын мына жерде x азайтылған x2 қосылған x2 азайтылған x1-ден x азайтылған x1 қалады. Дұрыс. Сосын мына жерде x2. Все. Барлығы өте дұрыс. Енді 2 көбейтілген а-ның орнына жазамыз. Mg минус 2-ті бөлінген m. Иә? Минус а-1-дің орнына t қосылған mg бөлінген m. Плюс mg азайтылған t бөлінген m. Тең болады 0-ге. Так. Мына жерде минус t минус m қаны минус t минус mg плюс mg минус t. Mg-лар қысқарады бөлінген m. Сонда 2 mg азайтылған 2t бөлінген m тең болады 2t бөлінген кішкене m-ға. Сонда мына жерден үлкен mg-ді кішкене m-ға көбейтеміз минус 2t. M тең болады T көбейтілген M. Сонда бізде T неге тең? MG көбейтілген M бөлінген 2M қосылған M. Бұны шамамен не? M-ді үлкен M-нен әлдеқайда кішкентай қылып алып отырмыз ғой. Сол үшін жауап бізде не болады? MG бөлінген M көбейтілген кішкене M. Қысқарады, сонда бізде жауап шамамен кішкентай mg болады екен. Бұл не деген сөз? Демек, қазір міне үдеулерді табамыз, осы жерден сразу орындарына қоямыз. Так, міне a1 бізде t кішкене mg-ға тең, сол үшін бізде 2g болады. T кішкене mg. a2 қараңыз, mg минус mg 0 болады. a2 бізде 0 болады. Сосын a бізде нан орнына 2 mg-ді қоямыз, е? Бұл үлкен mg-мен салыстырғанда әлдеқайда кішкентай, сол үшін a шамамен g болады. Осылай бұл есепті шығардық. Осындай да есептер болады екен. Жақсы, осымен есептеріміз бітті. Сау болыңыздар.